Здравствуйте, ребята! Сегодня наша тема – это продолжение вчерашней темы, то есть Габиден Мустафин, Караганды романа. Вы знаете, кто такой Габиден Мустафин, мы до этого вам отправляли ссылку. Пожалуйста, еще раз ознакомьтесь, если вы не знаете. Это великий казахский писатель. Итак, цели нашего урока, ребята, заключаются в том, чтобы мы должны с вами определить, кто такой Габиден Мустафин, и в частности его роман, который называется «Караганды». У вас стоит текст, мы с вами обрабатывали, если я не ошибаюсь, этот текст. Давайте еще раз пройдемся, я прочту. Если будут какие-то непонятные слова, ребята, вы мне можете написать, я вам как раз таки переведу эти слова. Екінші тапсырма. Біраз күндер өтті. Донбасшылар орналасып жұмысқа кірісті. Беткейде қарамы көпенедей ғана көмір үйіндісі жатыр. Оның қасында әкім бір жігітпен қолбұранды ырғала бұрап тұр. Анда-санда шыңырау құдықтан бір шелек көмір шығарады. Оны көмір үйіндісіне қоспай бөлек төгеді. Неге бөлек төкпеді, дейді әкім. Кім білсін, деп қасындағы жігіт те түсінбей тұр. Сергейден сұрақ едім, әттең орысша білмеймін, ол қазақша білмейді. Құдықтан Щербаков, Орлов, Сейітқали шықты. Ысырап деп басын шайқап шықты Щербаков. Жарымын шашып бүлдіріп, жарымын ғана алып жатырсыздар. Сейітқали үндемеді. Қарағандының ескі шахтері болатын. Донбасшылар келісімен ауылдан шахтаға қайта келді. Қазір десятник болып істейді. Әлден уақытта гүр етіп бір жауап қайырды. Ағылшындардың тұсында ысырап бұдан да көпті. Ағылшындар бізге үлгі емес, көмірді таза әрі ысырапсыз ала білу керек, деді Сергей Петрович. Бұраушылардың қимылына қадала қарап тұрып. Жігіттер таспаша созылып, дамылсыз бұрауда. Майдай терілерін алақанмен сыпырып тастайды. Итак, в этом тексте, ребята, говорится в основном о процессе добычи угля. Здесь отмечены черными, жирным шрифтом отмечены некоторые слова. Харамы көпене. Көпене, ребята, это небольшая горка. Казахов называют көпене. Обычно это слово применяют к сену, когда собираем сено, да? Мы говорим щемеле. Иногда маленькую мы называем с вами көпене. Маленькая горка. Дальше, ребята, шыңырау құдықтан. Құдық, ребята, вы знаете, то, что это слово переводится как колодец. Шыңырау — это очень глубокое. Идем дальше. Ысырап. Ысырап, ребята, это когда мы не целенаправленно что-то используем. Ысырап, ребята, мы называем излишняя потеря или даже иногда трата, да, пустая трата. То есть при добыче угля, из-за того, что они неправильно добывают изначально, они говорят ысырап. То есть это означает потеря, пустая трата угля. Жігіттер таспаша созылып, дамылсыз бұрауда. Таспаша созылып. Таспа, ребята, это кожа. Обычно делали из веревки кожаные. Из кожи делали определенные веревки, и поэтому их называли таспа. В русском языке тоже слово прикипелось. Сейчас, если я не ошибаюсь, называют тасма. То есть это от слова таспа. То есть это кожаная веревка. Или веревка сделана из кожи. Вот такие черные слова вам даны жирным шрифтом, да? Вы их должны понять, что они означают. Итак, дальше. Бесінші тапсырма, ребята. Тоже вам дается текст. Вы должны его прочитать. Здесь, я думаю, таких сложных слов у вас нету. И тему, которую я хотел сегодня объяснить, ребята, это карталаш, это диспут и виды диспутов, то есть какие виды диспутов у нас имеются. Что такое диспут, вы хорошо знаете, поэтому этого я не буду объяснять. Единственные виды, ребята, есть диалогтик пакарталас, вот основанный на диалоге, и полилогтик пакарталас, это диспут, основанный на полилоге. Итак, что такое диалог? Это обычно бывает два человека, да, вступают в диалог, это два. А если полилог, то 3 и больше человека, когда между собой общаются, это называется полилог. Итак, вам даны, что такое пікірталас, что такое диспут, ойды, идеяны ортаға салу және қорғап сөйлеу. Это когда вы говорите определенную идею и защищаете ее. Пікірталас белгілі бір тақырыпқа негізделеді. То есть диспут, он основывается на определенной теме. Арнайы мақсаттар болады, есть определенная цель. Мәселені шешудің мүмкіндіктерін қарастыру,
қарсыластың көзін жеткізу, ортақ шешімге келу және тағы басқа. То есть прийти к какому-либо консилиуму, к какому-либо решению, искать все возможные пути решения определенных проблем. Это и является основная цель диспута. Пікірталас қатысушылар санына қарай диалогтық және полилогтық сипатқа ие болады. То, что мы сейчас говорили, то, что в зависимости от участников в диспуте они делятся на диалог и полилог, да? Диспут-диалог и диспут-полилог. Так, диалогтық пікірталас екі немесе бірнеше қатысушының сөйлесу арқылы жүзеге асады. Әр сөйлеуші бір-бірінің пікірлерімен келіспеушілікте болып, пікірлерінің сәйкес келмеуінен туындайтын талас диалогы. Полилогтық пікірталас бірнеше адамның арасында болатын әңгіме. Полилог термин тілдің қарым-қатынастық қасиетін зерттеуде диалог терминіне қосымша қабылданған сөйлеушілердің саны екеу немесе одан да көп диалогтың сипатына қайшы келмейді, қайта олардың монологке қарама-қарсы ортақ қасиетін аша түседі. Это то, что мы вам сейчас объяснили, и пікірталас кезінде мынаны ескеру қажет. Мы должны с вами учитывать при диспуте вот такие следующие, то есть критерии. Пікірталастың тақырыбына қатысты қажетті сөздер мен ұғымдарды анықтап алып, неғұрлым нақты сөйлеуге тырысу. То есть мы должны сперва с вами определить слова, которые нам нужны для диспута. Чтобы с кем-то вступить в диспут, надо знать об этом, то есть определенные термины, определенные слова именно в этой сфере. И по мере возможности надо говорить точно. Нельзя говорить обобщенно. При диспуте всегда мы должны с вами говорить точно, ясно, понятно и по фактам. Приводить факты. Дальше. Ой пікірлерді салыстырып, өз көзқарасын дәлелдеу. Надо взвешивать все идеи, мысли, да, которые говорятся именно во время диспута, и надо доказать свою точку зрения. Көзқарас, ребята, это точка зрения. Қарсыласын құрметтеу, пікірін сыйлау, оны тыңдай білу. То есть это самое главное, которое у нас часто не соблюдается. Это мы должны уважать, во-первых, своего собеседника, или мы его называем оппонента. Надо уважать его мнение и надо уметь его слышать. То есть вот такие основные критерии, да, у нас для ведения диспута. Какая у нас сегодня тема, ребята? Ваша задача. Сегодня я еще отправлю задание по этой тематике. Мы должны с вами как раз таки ее освоить. И бесенші тапсырма вы должны, ребята, прочитать обязательно. На это у нас времени не будет. Сейчас я вам отправлю задание, которое вы должны выполнить.